Отан қорғаушылар күні қарсаңында мемлекет басшысы Қазақстан қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев әскери және арнайы атақтар мен сыныптық шендер тапсырды. Қазақстан президенті ұлттық армия ел тәуелсіздігі мен тұтастығының тірегі екенін айтты. Мереке қарсаңында табысталған әскери атақтың жүктейтін жауапкершілігі зор. Сондықтан әрбір құқық қорғау саласының қызметкері алған шендеріне лайық болып, отанға адал қызмет ету керек, деді елбасы. Отан қорғаушы елдің орны қашанда ерекше болған. Баршаңыз білесіздер, ұлттық әскер егемен елдің құрыш қалқаны болып саналады. Оның басты міндеті ұлт пен ұлыстың тыныштығын қамтамасыз ету. Бүгінде шекарамыздың қауіпсіздігі, халқымыздың амандығы сенімді сарбаздар күзетіп тұр. Олар ата-бабаның ерлік дәстүрін лайықты жалғастырып, аға бүгін аманатына адал болды. Елге қорған болу үшін ер азаматқа қажымас қайрат, асқақ рух қажет екені анық. Сіздердің баршаларыңыз содан шықтыңыздар. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен тыл еңбеккерлерін құрмет барыс ордендерімен марапаттады. Президент қасық қаны қалғанша елін қорғаған жауынгерлердің ерлігі өлшеусіз, оны өтеу мүмкін емес деп айта келе шексіз алғысын жеткізді. Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен тыл ардагерлеріне тәуелсіз елдің төр наградалары тапсырылатын болады. Қазақстан бойынша көп азаматтар марапатталды. Менің уәкілдерім жер-жерлерде оны табыстайды. Сіздерге табыстағаным, солардың барлығына табыстағанымен бірдей болып саналады. Бүгінгі ұрпақ 70 жылдығы атап өтетін ұлы жеңісті алып берген аға бүгіннің алдында әр уақытта қарыздармыз. Мемлекет басшысы ретінде мен бүкіл ел атынан сіздерге мың алғыс айтамын, ардақты ардагерлер.